Құтқарушылар Ресейдің Мурманск облысындағы мұны озера көліне құлаған түкішақтың сынықтарымен май қалдықтарын тапты. 18 адамда келе жатқан түкішақ кеше апатқа ұшыраған болатын. Екі жолаушы жарақат алып ауруханаға жеткізілген. Ал қалған 16 адамның тағдыры әзірге белгісіз. Олардың арасында Мурманск облысы губернаторының орынбасары мен бірқатар жоғары лауазымды шенеуніктердің болғаны белгілі. Алдын ала ақпарат бойынша апатқа орай себеп болған. Іздестіру операциясы жалғасуда. Оған өңірдегі қалың туман кедергі етіп отыр.